Бір нәрсе бүлдіріп қойған ештеңкем жоқ деп ойлаймын. Бүлдіріп жатсам, адамдар комментарийде жазсын, не бүлдірдің және қай жерде. Барлығы стандарт дейді ғой, барлық адамдардағыдай. Іштік те, шектік те, барлығы болды. Бірақ енді қазір іштік деген сөзді алып тастап, тек қана шектік деп, тек қана темекі ғана қалды өмірімізде. Сол. Жоқ, енді қазір шегу понятие. Қазір шегеді десең, сигаретini ойламайды, шөп шеге ма деп ойлайды да. Шөп шегіп көрдің ба? Жоқ, енді шегіп көрдік қой енді. Көрдік, дәмін көрдік, түсіндік, біздікі емес. Ол дұрыс емес екен, иә? Алланың берген, сені тапсырған денесі да. Сол себептен соны қалай алып жүру сенің қолыңда. Жасап алады ма, ішіп-ішіп ажалын күтпей өліп қалады ма бір жерде, немесе шашын тықырлап алып тастайды ма, ұлдан қызға айнала ма, өзі білсін.